үзімді шырағына жиналып, бір кішкене сұхбат құрайық деп отырмыз. Енді мына жерде жиі айтылатын не, Құранда да бар, қуат, қосу, көлеңке өндіру арқылы. Мысалы, анарға біреу жалғанса, көбейді ғой. Сонда сауап анарға жазылады екен. Енді қазір әрқайсыңыз біреу, адамдар сіздерге хабарласады ғой. Сонда сіздерге әртүрлі сұрақтар қояды. Мен ойлаймын, енді сол жалған, біз арқылы біреу келсе осы ата жолына, сол жалғану сияқты, е? Енді мында көлеңке туралы, көлеңкені өндіру туралы қалай осы жерде не айта аласыздар? Осы жиі айтылады. Мен мысалы келдім, маған айтады, сенің көлеңкең келді, сен соны өту керексің деген сияқты, е? Осы сосын кейін анау жаңағы біздің өз жетеленіп жатқан адамдар арқылы бізде сауап алады екенбіз. Соны кейін жалғастырсақ. Ал кім бастайды екен? Мен дұрыс сұрақ қойдым ба? Ал енді толықтыра жіберіңіздер. Ал көлеңке туралы. Көлеңке енді, қайырлы күн, көлеңке адамда келген кезде ол мінез құлқы сол кезде. Және ол кездегі жаңағы ауыртпалықпен келеді. Сол кезде қандай аурумен ауырса, және сол кезде қандай көңіл күйде, және қандай қалыпта болса, сондай кезеңдер өткізеді. Яғни өзімде мысалы, өзімде бір жағдай көлеңке келер еді. Осы ұйықтап жатқанда, сол маған аян түсіп, мына көлеңке демекші, палаталы кейбір пендесіне жаңағы көлеңке кейде ұрсатпен келеді. Кейде ұрсатсыз кіреді. Сонда ұрсат сұра деп кіреді екен, айтады екен. Сонда ұрсат сұрап кіреді екен. Сонда бір жағдай болды менде. Ұйықтап жатқанда сондай түс көрдім. Түсімде маған үлкен қара андай осы кісі ер адам келіп тұр да, сосын жаңа мен айтамын, сіз кімсіз десем, сонда айтады, мен сізге кіруге рұқсат па дейді, мен сенің көлеңкеңмін деп солай айтты. Сонда ішіне ойлап қоямын, енді бәрібір де көлеңкені өткізіп жіберу керек қой, жарайды тәуекел деп жаңа кірсең кір деп рұқсат бердім өзім. Сол Құдайдың құдіреті бір хикмет деп айтуға алам екен. Сонда жаңағы ол көлеңке кірген кезде менің жүрегімде бір садақ, бір кеудемде бір садақ қадалған сияқты тәрізді бір қатты шаншу, үш күн қатты ауырды. Сонда маған сол батада және Құранда сонда түсті, ана жүрегі аурудың, бұрынғы мен жүрегім ауырды ғой, қатты шаншулап, соның көлеңкесі келген, сол кезде көлеңке келген екен де, маған сол кезде көлеңке сол кезде ауыртпалықпен кірген екен де, соны мен өзімнен өткізіп жүрдім. Сол 2-3 күн бір жұмадай ауырып жүрдім, қатты керемет ауырып жүрдім. Енді масқара, мынау енді өте жаңа кеуден бір жарылып кететіндей маған сондай бір қатты шаншу болды. Өте бір садақ кіргенде мына жерде шығып тұрған сияқты тәрізді, сондай бір тәрізді болды да. Сонда жаңа келдім, шыраққа келдім, шыраққа келген шырақпен аластағаным өте жеңілдік болады екен. Мына керемет бір шипасы болады екен шырақты, сонда байқадым, сонда бата алдым. Бата алғанда сонда маған сол кездегі көлеңкең жаңа ауыртпалық, жүрек ауыртпалығымен солай келді. Сонда қорғасын көтерттім. Сонда енді барлығы емді жасатқан кезде содан жақсы болып қалдым. Мен сөйтіп ол ауыртпалықты солай өткіздім. Кейде көңіл күйімен де келеді да, көлеңке. Кейде мінез құлықпен, ауыртпалықпен келеді. Әртүрлі жағдайда кіреді. Мен солай өзімнен өткізіп жібердім. Мен өзімнен өткізіп жібердім, көлеңке келесі жолы басқа. Ол мысалы қазір, мысалы жасым 40-та ма, 20 жастағы, 25-30 жастағы көлеңкелер солай келіп жатыр. Солай өткізіп, кейде мінез құлқы өзгереді адамды. Мысалы қазір енді бұрын соны темекі шеккен адам қазір 10 жылдан кейін темек қойып кеткеннен кейін бір темекі шегіп жүргенде бір тәрізді сондай иіс болады. Ол бұрынғы көлеңке келгенде жалғанады, сол көлеңке жалғанады. Ол өзінен өткізіп жіберу керек, ол басқа жерге бара алмайды, өзіне қайтып келеді. Ол ұшып жүреді да, сосын ол уақыты келгенде өзі қайтып келеді. Қайтып келген кезде, ішіне кірген кезде жаңа сол бір өкпен жаңағыдай қақырық шығып, жаңағыдай иістер денеңде, өрісіңде иістер жүріп, сондай жағдайлар болады. Сол деңгейлер болады. Сол кезде бір темекі шеккен адам қысап, иіс шығып денеңнен, қолыңнан шығып солай жүреді. Соны өзіңнен өткізіп жібересің. Яғни құлшылығың болады, сосын оразаң болады, сосын мынау
тұзды суға суға түсіп жаңада, атан басына, әулейін басына зират етіп, зенет кейім алып, солай, солай жағасың. Зікір оқиысың, зікірде қатысасың, сосын жаңағы, сол құлшылықтар жасайсың. Сол кезде оны жағып-жағып жібересің. Жеңіл-жеңіл кетеді, кейде ауыр кетеді, кейде жеңіл кетеді. Әр кезде арғалай жеті. Солай өткізі, мен көлеңке деген солай түсінем. Сонда былай қойынды, көлеңкен жаңа келіп, бұрынғы дұрыс мінезіміз болмаған келіп, бізден өтіп, тазарып, ұзарат көлеңкеміз, жақсы жақсы. Ұзарып, өзінен, жағып, ұшып, өзінен ұшып кетеді. Яғни, ақыретке барғанда ертең таңы, олардың бәрі өзінен қайтып кетеді ғой. Мысалы, осы өтінеде, осы дүниеде. Оның бәрін өзінен өткізіп, тазартып үлгіруіміз керек. Яғни, сасық ес шығармауымыз керек. Яғни, ол енді айтылып жатыр ғой, енді от сасық есті тек отпен ғана. Күйдіресің басқалай жол жоқ. Сол сияқты ол сасық ес. Сол кезде сасық есте келіп болады. Дененің, тәніңнің, жаныңның, ауыртпалық ішкі ағзаның сасық естер. Әр ауыртпалықтың өзінің есі болады. Өзінің деңгейі болады. Күнәмен де байланысты болады. Мысал, ұрықтың да ауыртпалық есі болады. Ол өзінің бір сасық есі шығып тұрады, бөлім шығып тұрады. Оны жаңағы қалым кейініп, терлеп, жаңағы малғатын жұмсап, кішкені қимылдап, жаңағы зікір оқып, зікірге қатысып, мысал, еркек болса зікір оқып, әйел болса зікірге қатысып, жаңағы тасбиғыны тартып, құранымды оқып, сондай бір амалды жасау керекті, сол жасау арқылы сен өзің тазартып отырасың. Міне, сол көлеңке деген солайда өз-өзіңе көмектесесің. Яғни, батада айтып отырады, бізге бір жеңілдігі, бізге бір жақсы. Бізге батада айтып отырады, қалым кейіммен оны тұншықтырып, бізге ішінен жаңағы басын тазартып өтесің. Жақсы. Жұпар есі шығарды, сол уақыты келе, ол жұпар есі де шығарды ардымды. Бірақ әлі біз өзіміз таусалмай жатырмыз, сасық естерімізді жағып, әлі де қанша кейінсек те, қанша орыза ұстақсақ та. Мысалы, енді қазір жағдайда химиялық заттар жеп жатырмыз ғой бір жағдайында. Оның бәрінде қайда еш қайда кетіп жатқан жоқ, ішімізге кетіп жатыр ғой бәрі нәрсе. Оны жағып үлгеріп жатырмыз да, ол кейде жаға алмай да қаламыз кейде. Ол да бір берікке барады, зәрге барады, ол астымызды арқылы шығады, сол есіппен шығады ғой енді соның бәрі. Оның да бәрі есіппен шығады да. Сол жағып үлгеріп керек. Жақсы, ал тағы тоқтайсыздар ма? Кім кәне айтады достар? Өзінің тәжірибесінен айтуға болады кәне. Қол көтереміз бе? Анар кәне. Енді көлеңке деген жалпы осы аталы жолға келгенде біліп жатырмыз ғой, көлеңке қайтып келеді дегенде, иә, бұрындағы мінездеріміз ол шындығында да солай екен. Бұрынғы мінездеріміз қайтып келеді, енді сол мінезді сол қалпында біз онан да өсіріп жіберуіміз мүмкін екен. Егер оқығанымыз жоқ болса мінезіміз, яғни біз сол көлеңкеден өту арқылы біз мінезімізді дұрыстаймыз. Егер де біз сол бұрынғы көлеңкеміз қайтып келген кезде соны өңдеп өзімізден шығара алсақ, онда біз алға қарай жылжимыз. А егер оны біздер өңдеп шығара алмай, бұрынғы сол көлеңкеңді қайта өстіріп жіберетіндей уақыт болатын секілді, мына сырт көзден қараған кезде біздер үнемі бір бірімізді бақылап отырамыз ғой. Жаңа батада айтады деп жатыр Феруза, иә, сырттан бақылаған кезде көрініп тұрады көлеңкесіз қайтып келген адам. Мінезінен қарап тұрады, мінезінен байқалып тұрады. Сол кезде бір бірімізге ескерту айту арқылы, сол арқылы да кішкене жөндеп жіберуге болады. Сосын мына ауру да көлеңке болып қайтып келеді екен. Мен соны басынан өткердім, иә, ағаға келгеннен кейін, бір жылдан кейін деген қатты осы белім менен өкпем екеуі ауырып, тұра алмай 15 күн жаттым. Ортаға келе алмай қалдым, солай қатты қиналдым. Сол кезде әйтеуір тұра алмай жатсам да дәретпенен, құран оқу арқылы, кәлимаменен, зікір тыңдау арқылы солай мен сол көлеңкеден, бұрынғы ауру ғой енді ол ауру, ата бабадан келе жатқан ауру да болуы мүмкін. Аға айтады ғой үнемі, біздер анау тұқымда келе жатқан ауруды да кесіп кету керекпіз деп, иә, соны да жойып кету керекпіз. Бізде сондай аманаттар да бар деп айтады, иә. Мысалы, ол да сол ауруда келіп жатқан бір көлеңке деп ойлаймын мен. Сол кезде сол бір көлеңкеден өттім деп есептеймін өзімді. Сондай негізі ата жолында
қарап отырса, тәжірибеден әрбір нәрсе тәжірибеден өтіп отырмыз. Мына исті де, көлеңке де, бәрі де жалпы тәжірибеден өтпей, оны сынақтан біз өте алмаймыз. Тәжірибе жасамай біз сынақтан өте алмаймыз. Яғни әрбір адам соны өзі ақылменен, сабырменен алып шығу керек. Яғни бізге осы аталы жолдың Тоқбергенаға жазған кітаптар өте көп көмектеседі. Сол кезде ата жолы жазбасында осы көлеңке туралы да, мінез туралы да бәрі бар. Соны оқыса Абай атаның 45 қара сөзінде бар. Сол арқылы біз мінезімізді дұрыстай аламыз. Көлеңке деген сол мінез ғой. Мінез, ауру, оның бәрі негізі күнә ғой. Күнәдан арылу, тазару ғой жалпы біздегі ата жолында. Қарап отыр, айналдыру ғой. Тақтың босат. Кәнеке қыздар, сіздер енді Алтынай қазір енді Құранға жалғанып жүрсің. Осы кезде осы уақытқа дейін өзің қалай осы келді ме саған көлеңке? Өзің қалай сездің ба енді өзің адам мінезімен? Бәрімізде мінез бар ғой. Осында келгенде мен де өзіме кейбір білмейтін мінездерімді біліп жатқан жайым бар. Қайырлы күн. Бүгін енді тақырып осы көлеңкелер туралы. Я мен оны қазір сезіп тұрмын, сол көлеңке қазір сол менде болып тұр, сондай жағдай арпалыс ертеде болған не. Соны енді мен қалай түсінемін, сонымен маған күресу керек, сынбау керек, сонымен түсініп тұрмын. Енді алған қолдауы болсын, мен сол ертедегі сондай көлеңкеде қатты қиналдым. Ондай жағдайға кірін келмейді енді. Енді осы жолға кіргеннен кейін талай ақыл кіріп жатыр деген сияқты жинадым. Енді ағам естін көп тыңдадым, сыкырын оқыдым, сұңқарлардың нелерін тыңдадым, сұхбаттарын. Енді біраз не жинадым, ол өте қиын екен. Нақты айта аласың ба? Өте қиын екен осы көлеңке деген. Енді ол көлеңкі менің де басымнан өтті. Мен енді талай жылдар ауырдым ғой, сол менде жаттым домалан осы бір жұмадай ма алдында. Сонда мына құсып ана жасыл запыран дейді ғой, сол шығып жаман болдым. Соны түсіндім, ол менің екен көлеңкем екен ертедегі келген. Сол арқылы осы ауру артына мен түсіну керек еді. Сонда ойладым, мен немен дұрыс істемедім. Ертеде онда жастым ғой әлі, сонда аса маң берген жоқпыз, оны білмейміз де. А енді қазір талай жылдар өткеннен кейін мына көлеңкенің несін былай тереңнен ойланып кетсем, үлкен бір мағына жатыр екен. Тазарту жолы ең бірінші, тазарасың өзін. Мынанда ойлайтын қабілетін басқа болады екен. Тазарып, уже тазаланып нетесін. Бірақ ана көлеңке әлі айналып жол ашпай тұр. Көрдіңіз бе? Сонымен сол қазмағым көп күресу керек ол үшін. Не жинау керек? Енді Құраннан көп, Құран көп оқу керек. Енді Құранды Аллаға шүкір 12-ші рет оқып жатырмын. Жеңілдік болып жатыр. Бірақ қиналыстар болып жатыр. Енді қиналғанда сұңқарларды сұрап қалам, ақылдарын айтып жүріңізші, қалай осындай неден шығуға болады деп. Рахмет, ризамын. Бірақ енді осы тұрған не менің нем ғой. Енді соны өту керек өзім, дұрыс түсініп өсу керек өзіме. Көрдіңіз бе осы жолды? Енді қазір міне кісілерді сырқат белгі шығарып жатқан нан сөйтіп ақырын ақырын мейлі тәжірибені жиналып жатыр. Соны өзімді түсініп жатырмын. Бірдемеден қонып жатыр, білімді ақырын кіріп жатыр. Соны сеземін. Аян мені де жетелейді. Аян ертеде мені жақсы көп алатын еді, қазір өйтіп кіре бермейді аян. Қазір аян бір кірсе нақтыға ғана беріп тұр бір аянмен. Көрдіңіз бе? Бір айда мүмкін бір аян береді, бірақ ол нақты болады екен. Соны сезіп отырмын. Тағы сұрақ қойыңыз. Енді түсінікті ғой. Мысалы жаңа көлеңке келеді, оны біз тек Құран оқу жаңағыдай
зікір тыңдау, енді зікірге қатысыватсыз ғой, иә? Қамшыдан өту, сосын тамақ, таза тамақ ішу, киіну, одан басқа да енді қол өнермен айналысып жүріп жатыр ғой ағамыз. Тігін, жаңағыдай еңбекпен, иә? Сол арқылы меңгеру, қорыту жеңіл сияқты. Иә, мен қазір тоқыватырмын нәски, соны жеңілдік сезіп отырмын, иә. Мына ойында тазарады екен, сондай сезіп отырмын. Жеңілдік. Аха, мына жүрекке де жеңілдік келеді, мына саусақтардың несінен мынандай нелер айтады, қуаттап нетеді екен бүкіл денеге. Жайылады екен. Жеңілденесің, өзің сонда не қалайсам жақсы өзің сезесің, рахаттанасың, иә, сондай. Енді біз сал дәстүрін меңгеріп жатырмыз ғой, былай қарағанда сонда біздің ата бабаларымыз әжелерім жай отырмаған жай емес қой. Сонда сол кезде олар білген жастағы істеген қылықтары қайтып келетін, иә. Енді жаста бәрі қателеседі ғой, өмір ғой енді бұл. Жас боласың, ол кезде мас боласың деген сен әйел адам ол жаңағыдай тәуелді болып тұр ғой енді. Сосын мынау бүгінгі әжелеріміз сал дәстүрін неге біз меңгеріп осы қол өнермен әжелерім сияқты. Біз әлі жай бер жағы ғой, ол кісілер андай алаша тоқыған кілем басқан, енді шет жағасын көріп жатсыздар ғой, енді ішін түтіп жатырмыз. Ол оңай емес, иә. Шаң иісі бар, күш келеді деген сияқты. Сондықтан біз бұнда енді сол қол өнермен шұғылдану арқылы еңбекпен, мысалы тігін бар, қазір иіру бар, жүн иіру деген сияқты жан жақты сондай нелермен шығамыз деп ойлаймын. Ал енді Айсұлу, сізге бір сөз бердік. Көлеңке туралы мен де қосып жіберемін. Осы мезгіл келді да, мен қазір тап қазір өзім көлеңкенің өтіп жатқанын сезіп отырмын. Кешеден бері өз өзімді не қиналып жүрмін да, ауруланып былай қарағанда ауруда емеспін, бірақ денемде жүр аурулар, белгілер жүр да. Сол енді ойланып қазір көлеңке деп айтып жатсыз ғой, осы соңғы күндер енді көп осындай келіп жатыр, келіп жатыр да маған. Мен бұрынғы немін ғой, қазір мен тігіншімін, бағананың несінде жұмыс істеп жатырмын да мен, не тігінші болып. Бұрын мен не болдым ғой, шаштараз болдым ғой. Шаштараз енді бізде қазір матада шығады ғой, он саусақтың арасынан қарауық шығып жатыр деп, қолы тазарылып жатыр деп сөйтіп айтады да. Сол өте дұрыс емес екен әйел адамға шаштараз болып жасау. Өте қарауық көпті жинап алғанмын мен, әлі қолым тазарылып жатыр енді, құдайға шүкір. Тігінші болып қол өнермен әйел адамның ісімен айналысып жатырмын, иә. Қазір не айтайын дегенім, ер адамдар хабарласып маған, мені мысалы мен бір жыл болып жұмыс істемегенім да, сол шаштараз тастап кеткенімді хабарласып мені іздеп жатыр. Жақында осындай неде біздің жұмыс істейтін жерімізде бір ер адам келді, мені 9 жылдан бері мені танып тұр да, танып тұр мені. Сіз оны қандай жақсы болдыңыз дегендей сөйтіп, қандай жақсы шаштараз болдыңыз, неге тастап кеттіңдер деп сөйтіп қызықтырады да адамдар. Неге болмайсыз ба, нетпейсіз ба дегендей, жұмыс жалғастырмадыңыз ба деген сөйтіп қызықтырып, ол көлеңке ғой, ол көлеңке, мен айырылма деп. Сол ана жақсы, мен бұрын жақсы ақша табатын, атақты болатынмын. Сол ол енді нақты көлеңке болып тұрып кәдімгі дейін келіп тұр ғой, иә, звондап маған хабарласып, кеше де звондады, алдыңғы күн звондады маған. Ер адамдар мені іздеп, мен қанша уақыт жұмыс істемегеніммен олар мен әлі мен ұмытпаған, телефонымды сақтап сөйтіп хабарласып нетіп тұр. Ол енді нақты көлеңке. Сол енді сосын денем ауырып қалуым, енді ол ауру емеспін мен, бірақ ол жүр, ана ол қаралық, іште қаралық тазарылып жатыр да қазір. Мен тазарылып жатырмын да, сөйтіп түсінемін. Мен қол өнермен айналысатын болған соң, сол сондай іс әрекет жасайтын болған соң, құран оқимыз, сөйтіп тазарылып жатырмыз да. Сол денсаулыққа келе жатырмыз деп ойлаймын да. Сол жақсы. Сіз не айтасыз, осыған қосарыңыз бар ма? Көлеңкеге ма? Енді жаңа айттыңыз ғой, қырық жасқа шейін мас боласың, жас боласың деп. Сол сияқты, иә, көлеңке деген сол қырық жасқа шейін, неміз қырықтан астым, сол көлеңкелер мысалы келеді. Мысалы қазір алланың жолында жүрміз ғой енді,
тақуалық кейін кейіп, намазымыз оқып, құрал кітабымыз пұстаймыз, ораз аставатымызды бәріне де әліміз келгенше. Сол сияқты бұрынғы көлеңкелер міндетті түрлі қайтып келеді екен. Мен өзімнен біліп атырым, енді өйткені. Енді сондай жалқаулық деген бар, олдың бәрі көлеңке, оға жаман жақтан көлеңкелер. Мысалы, оның бәрін, одан, мысалы, біз қорқамыз, ойбай, не деп, өйткені ол ауыртпалықпен келеді, жеңіл келмейді. Сол ауыртпалықпен келгенсін, оны міндетті түрде, оны не үшін келеді, оны не үшін келтіреді, жағуымыз керек. Өйткені біз одан өтуіміз керек. Енді бұлай қарасаң, Алла бізге сынақ беріп тұр ғой, мынау бұрынғы несіне, деңгейіне түсе ме, и не болмаса қазіргі ақ қасиет ұстап, ары қарай жылжи ма деп, мынаны жандырып, содан жылжи ма деп нетіп тұр ғой енді Алла тағала. Соны міндетті түрде бір жағып, сол ары қарай биікке көтеруіміз керек қой, сол көлеңкелемізді. Мен солай деп ойлаймын өзім. Жақсы, Баян Сұлу не айтасыз, енді үлкеніміз, ортамызда ең үлкен сіз. Ал енді қайырлы кеш. Көрермен қауымымыз осы қыздың келгеніне қыздар бәріміз білім алып жатырмыз осы ордадан төпігін ағамыздың сол арқылы сол кісі арқылы көп білім кітаптарын оқып сол көлеңкеміз иә жас кезде мен де осыған келіп осы атал жолдың екінші толқына келгенше ауырып жүрдім, ауырғанда енді ауру емес, өзімдемін ауру міне сол көлеңке, сол қазір көлеңке келіп соны жағып жатырмыз. Құран оқып сол қол өнер, сол жүнмен шұғылданып, оны жағып, білімді меңгеру керек, даму керек деп ойлаймын, сол енді мынаны да жас келді, енді де отырамыз ғой деп. Қызмет істеу керек аталы жолда. Үлкені болғасын кішкене. Өзіңді беделі болып, арасында жүруге тырысып жатқан жайыңыз бар да. Ал енді сіз ше, Сәбит, сіз не айтасыз? Енді сіз мынау келгенде, кеше келгенде орысша сөйлейтініз, қазір міне шапан киіп, міне бүгін құран бағыштап жаңағыдай аталарға не қызмет істеп жатырсың. Орда бір көлеңкеден өту деп ойлаймын енді. Қалай, айтарың бар ма? Бұрын Сәбит бірінші келгенде өте тұйық болатын, сосын қап қара болатын. Қазір сол кезде ойлайтынбыз, енді мынау енді таза мазхабтың несімен келгенде Сәбит таң мысалы бір намаз кіре ма, тұра қалады білдім, азан шақырып бірден оқып жүретін сол. Сондай не да. Ал қазір мысалы Сәбит сол несі намазды желдетпейді, бірден оқиды бір жақсы. Қара бетінің қара түсінен бәрі ашылды да, қаттап тазарып қазір. Менсе жаңағы мінездері ашылып, жаңағы жүзі жарқырап, әдемі болып кішкене шамалы. Қоршағанмен, ортамен жаңағы қуат алмасып, бір-бірімізге қуат алмасып, жаңағы сол бір жарқын жүзді болып келе жатыр, Сәбит сосын тазарып келе жатыр. Сосын мысалы қазақша сөйлеп келе жатыр, бұрын орысша сөйлейтін, және мамасына өй, өй, өй деп сөйлейтін. Қазір өте жақсы, қазір өте керемет жағы. Өйткені Сәбит ордада өте еңбекқор, еңбекті көп жасайды. Сосын бір жағынан көп нәрсе өзі түйісігіне тиіп өзгеріп келе жатыр. Яғни ол көзі жетіп келе жатыр, ішкі жан денсаулығы ол бәрі сезіп тұр, бірақ ол кісіні жеткізе алмай жатыр. Орысша да әлде де, бірақ сонда да ол өзінің ішінен сезіп тұр да, ішінің бәрін сезіп тұр. Өте керемет өзгеріп жатыр қазір. Ізденісі жақсы. Иә, ізденісі жақсы. Қамшыдан ем үзбей алады. Ол түсінеді қамшыдан емі өте керемет болатынын, ол өзгеретінін, жақсаратынын, оның шипасы мол екенін ол түсінеді. Бірақ ол әзірде өткені, мен әлі дайын емеспін сөйлеуге. Енді сұхбат беруге мен әлі дайын емеспін, өйткені әлі де мен кішкене тағы да тазар дайындалып алайын деп өзі солай айтқан. Кішкене оны қинамай қыстамай тұра тұрайық Сәбит. Жақсы болсын деп қыстап жатырмыз ғой.